Достар, сіздермен мен Аяз ата деп кеттім. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен мен Дико. Қалайсыңдар, достар? Мен неге жетіп ана жақта Асик серверіне кіріп кеттім. Мен оған пранк істейтін боламын. Ол маған пранк істеген өткенде кедей болып, сосын мен оған кедей болып пранк істеймін. Скинімді ауыстырып тастадым. В общем, кеттік, в общем, оған пранк істеймін. Ой, былай тамақ жеп шығайыншы. Достар, Асик сөйлеп отыр. Ей, Ой, мен дауысымды өзгертейінші. Ой, кім? Ей, сен кімсің? Сен кімсің? Мен деген осы жердің кедейімін. А, мен сіздің көршіңіз боламын. Үйің жаман сасық екен, немене үйің? Сенің үйің жаман әдемі екен. Үйіңізге кірсем бола ма? Жоқ. Бір зат берсем. Давай. Көрейінші, менде бір зат бар ма? Сундығына. Ойбай. Так, екі сүйек бере салсам или екі алмаға бере салайын. Оған чупа-чупс қылып жіберемін. Мә. Не? Сүйек па? Е, сүйекті алмаға тығып қойсаң, үшін сорып отырасың. Кіргізуге бола ма? Кеттім. Үйіңіз не пәле дәу, е? Мына жерде не бар, тышқан ұясы ма? А, ойбай. Еба, үйіңіз не деген дәу екен, ә? Мынау не ол? Иә, иә. Жатып жей ма? Деп, мына жартысын жеп қойыпсыз ғой. Иә. А, тәтті екен. Жоқ, маған Мына тамақ крышада не бар? Басқа? Басқа мына жерде торт. Е, торт. Жатып алайыншы. А, жатуға духым жетпейді. А, ойбай. Жатуға болмайды. Ей, Шығыңыз. мен өтірейін отырсың ба? Міне, менде де бар. Е, Что там шығыңыз, железно. Шығыңыз. Кеттім. Мына өлтіріп тастамаса. Кеттім ал үйге. Ойбай, бісміллә, кеттім. Атыңыз кім? Атым ба? Атым, менің атым Альпа деп кетесің да, ойнап айтамын. Мен атымды ұмытып қалдым. А, болды. Кедей дей берейін, иә? Менің атым Муслим. Ойнап айтамын, менің атым. Мен атым. Е, бопты, бопты. Кедей дей берші. Ай, атпай Е, қоямын. көрші дей берші. Е, көр. Е, ақша керек па? Мынау басыңызды терлемейді па? Жоқ, терлетпейді. Мен Киіп көресіз ба? Сақалыма деймін ба? Кәдімгі мен көрейінші. Міне. Басым көрмей тұрса білейін. На, сөйтіп қойса. Көзіңіз көрмейді ғой мынадан. Я киіп қояйын. Көзім көрмей қалды ғой менің. Ойбай, қаяқтан былай? Ойбай, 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 ногым, ойбай, ойбай. Е, мен ғой. Ата, шешіңіз. Шешіңіз. Қайдағы ата? Мен ата емеспін. Атаға ұқсайсыз. Ақша Давай, керек па? киме, ұйықтап. Неше теңге? Қазір, қазір шығамын. Ойбай, мынау достар неме қандаған көрші мынау? Достар, достар, ана видео түсіріп жатқандай ғой. Видео түсіріп жатырмын. Достар, сіздерге рахмет. Лайк басамын, тіркеліп кетіңіздер, қызық болып жатыр, достар, пранк қызық болады. Өткенде көп лайк жинап тастадыңыз, сіздерге көп рахмет. 118 просмотр жинап тастадым. Рахмет сіздерге. Мен оған ұйықтап. Ой, бля, ойбай. Ана не істеді ана бала? Қазір. Ойбай, ана паутина сындырып тастайыншы, не пәле мынау? Сындырып тастайыншы, мына бәле болды. Құмырсқалар ма? А, ойбай, құмырсқалар қалай? Ата, міне, Паутина ма? Ойбай, жаңбыр болып кетті ғой. Шляпа бар ма бір киетін? міне, міне, міне. Ал сізге шляп, міне, міне ақша. Көзім көрмеді ғой бұда. О, е! Алды, кес қояды. Көрші. Сау болыңыз. Рахмет. Үйіңіз нормально ме? Рахмет, рахмет. Tamam, tamam. Ой, жаным болып кетті. Е, бірақ анау алмазға келіп кетті. Алмаз не істесем екен? В общем, ана түнде үйімде өткен болған, ұйықтап қалған күтеміз. Ұйқым келіп жатыр ғой. Ана, в общем, күтеміз ғой. Мына ішім пісті, мен мына көзді шоу қалып отыр. Достар, ана ұйықтап отыр, достар, ұйықтап отыр анау. Компат Ой, көп. мына, мына. Ой, так, не ұйықтай бер. Ана дауысы не бөле, сиреноголовыйдан алып тұр ғой, не бөле. Ой. Бля, ана тұрып кетпесе. Ой, үйіне барайын ба? Үйге барып қашайын. Не достар міне? Терезеден көрмеймін ғой. Ой, ештеңе жоқ қой, кәдімгі бірінші этажға барып көрейінші. Ештеңе жоқ. Ана, пожалуйста, ештеңе жоқ. Мына алмаздар қаяқта? Ей, мына кім суйып жатыр? Ей, көрші шығарсыз. Мына жақта суйып жатыр. Ойбай. Камера қойып қояйын мына жаққа. Газ қоямыз. Мына жаққа камера қояйын. Мына камера қоя қояйын. Мына жаққа болды қойдым. Кеттім. Достар. Ей, қылышым. Камерадан көрдім. Мына кім ол тағы? Үйі күшті екен. Үйіне жын шығып кетті. Ой, ема. Ей, Қатты күшті камерадан екен. көрейін. Ей, мына көрші. Мына көрші. Мен жерде отырып кеткен ғой. Қазір көрсетемін. Ойбай. Ей, бала не болды? Ойбай, пышағың тығып болмаса болды. Не болды? Мына үйінде сіз ба мен бағана жүрген? Мен әйтеуір далада жаңбыр жауғанын көрдім, терезеден қарап тұрдым. Байқамай тас тиіп кеткен ғой, тас атылып кетті, кешіресіз ба? Тиіп Мына кетті тас. қолыңыздағы изумруд кімдікі? Қолымдағы ма? Қолымда ештеңе жоқ қой. Міне тұр ғой. А, бұл бағана алмаз бар ғой. Алмазды, в общем, солай изумрудқа айналдырып жүрдім, сондай бак бар екен. Айналдыруға бола ма? Иә, көрсеңізші сіз. Күшті. Демек, бағана камерада көрдім. Мен әйтеуір тас- Үйіме бір Кухняға ма, бір тас, әшейін, тас әшейін тиіп кетті, терезеден ештеңе болмады. Үйімде бір ана жүр ма? Тастың астына ма? Бір сундук, бір сундук алу керек. Өзіңе ма? Бұл көршіні бірдеңе қылып алдау керек. Не істейміз? Істеп қойдық. Ертең көрші ертең сен подарок күтеді. Күтпей ұйықтап алайық, ертең тамақтанып. Ой, ешкім емес па ол өтірік. Кім ол? Ұйықтап жүр. Оқ қойып жатыр. Мына көрші емес пе? А, мен ана жерде бір қой көріп қашып кетті, соны ұстап бересіз ба маған? Қаш ұстап беремін. Анау жүр ғой. Міне. Мінекей. Ей, ана кім ол? Азат, сіз ба менің үйімде? А, мен бағана... Ей, ей, өлтірмеңіз, өлтірмеңіз, жоқ, жоқ. Берем, берем, кешіріңізші. Көрші, бәрінде. Бермес. Не деген аз қалды. Мен жоқ, қараңыз енді, менде жоқ. Қарным ашып кетті. Осындай көрші Кет енді, кет. Ей, ұрма, ұрма. Ықмас, ықмас. Міне, бағана қойдым. Ей, не өлтірдің? Атпа өлдірдің ғой саған. Кетші тыңдамай қойды да өлтірді. Көршіні бірдеңе қылып. Мен өлтіріп жата тұрыңыз. Ана кухнясы жоқ. Ой, не болды маған? Мынау менің үйімде бір бәле істеп жүр ма? Не істей ма? Шығамын да әңгіме похуй керек. Не нахуй. Ей, сен күліп отқан. Мен жаман айтып қоямын, ә? Не істейсің болады? Кетіп егер білдіріп қоймау керек, білдіріп. Сәл нахуй. Мәй, опаны. Қашып. Ой, бля. Достар, в общем, достар, ана бірдеңе. Көрші, кешіріңізші, мен өзім заттарымды беріңізші. Қайта қылышым беріңізші. Мен қылышым ішіп кеткен басым. Сен ішіп кеткен тұрсың, мен басың жеп қойсың да. Қой, құр, құр. Бір үйіме түс, өлтіріп қойсын. Достар, мен ұйықтап қалу керек. Одан кейін барып кіру керек. Ой, көршіні аңдып отырады. Түнде сұлтанның атасы. Терезені қапшы. Ұйықтап қалу керек, достар, ана ұйықтап қалу керек. Мен қайтсем де ұйықтаймын. Кетіп қалдым, достар, кетіп қалдым. Кім? Ана көзіне көрінбейді. Кухняда ұйықтап, достар, ол кухняда андай заттар бар ғой, түсетін бүйтіп кетеміз ғой. Білмейді, қашып қалып. А көрші? Көрші не алып? Мен ана лайларды істеп, анау неді, ай, неді? Ана үстінен жаңбыр өтіп отыр, сол үшін андай теріп отырмын. Мен жақтан теріп отырмын, өзің жақтан теріп. Ол жақта лайлар суып кетті, сол үшін алып отырмын. Сол үшін бай болсын деп. Кете бересіз бе өзіңіз? Мен кеттім өзім үйіме андай соғып келейінші. Тонап кетсе жанымды. Тонамай бол, тонамай бол, мен берсе ұйықтаймын мен деген. Скелеттер мешар. Көрші мынау өлтіріп беріңізші. Өлтірші ананы. Өлтірші ананы. Ой, шек. Шыныңызды айтыңыз. Атыңыз кім? Атыңыз кім? Менің атым ба? Менің атым Боря. Боря. Боря ба. Атыңыз Дико деп тұр ғой. Атым ба? Дико сенсің ба? Кім Дико деген? Өтірік білмегенде болмашы, Дико сенсің ба? Кім Дико, әу? Дико сенсің ба? Ай, Дико, кім Дико? Сұрағын кетші. Кім олай қойды? Давай. Эй, черт, гадо. Көрші, неғып жүрсің? Эй, черт. Эй, Дико! Зак. Өткенде пранк кім істеді маған? Тегін алайын деп қойдым. Мен көрмес киімді. Бля, таза бомба. Ой, бля, бля. Ой. Ой, зомби. Достар, сонымен видео аяқталды. Бля, достар, в общем, видео аяқталды, көрші аяқталды. Пранктың мынаны кек алдым, давай. Давай, давай, достар.